Алматы қаласында 20 жылдан астам тұрып келе жатқан дәрігер Жанар Абдрахманова қала экологиясының барған сайын нашарлап бара жатқанын алаңдап отыр. Тыныс алу ауруларына қатысты тұрғындар тарапынан дәрігерлерге шағым көбейгенін айтқан сұхбаттасымыз оны ауадағы зиянды қалдық мөлшерінің шамадан тыс болуымен байланыстырады. Қаланы аралап келіп, үйге келгеннен кейін қолыңды, беті қолыңды жусаң бір көмір қазғандай болып келесің. Іштеңе істеп, іштеңе ұстамай келсең де сондай әсерде келесің. Бір жыл бұрын Жанар Абдрахманованың әпкесі де астма ауруына шалдыққан кезде жергілікті дәрігерлер оған басқа қалаға көшуге кеңес беріпті. Ауа таза болғаннан кейін сол жаққа қарай көшіңіз деп жатыр. Алматы көбінше ауаның тазалығы жоқтығынан сондай ауруларға көп ұшырайды. Мамандар Алматы ауасының ластану деңгейі тұрақты түрде жоғары екенін айтады. Қаланың ауа сапасын бақылайтын мекеме Қазгидромет дерегі бойынша қараша айында ауадағы зиянды қалдықтардың деңгейі қалыпты нормадан асуы 30 рет қайталанған. Ауадағы күкірт диоксиді 151 рет, көмірсутек оксиді 535 рет, азот оксиді 68 рет шамадан тыс болған. Зеленое спасение экологиялық қоғамының айтуынша бұл деректердің өзі де толық емес. Себебі қала бойынша ауаның сапасы туралы ақпарат беретін станциялардың басым бөлігі істемейді. То есть из 11 станций только 3 дают данные горожанам. И власти при этом заявляют, что не так все страшно и ничего ужасного в этом нет. Ақпарат тапшылығы мәселесін шешу мақсатында қала белсенділері қараша айында ауадағы зиянды қалдықтар мөлшерін анықтайтын Алматы ауа қосымшасын іске қосқан болатын. Алайда үш аптадан соң құрылғы тексеруден өту керек деп Алматы әкімшілігі қосымшаны жапқызған еді. Бір айға жетер жетпес уақыт істеген қосымша сол уақыт аралығында кейбір аудандарда зиянды қалдықтардың мөлшері шамадан тыс көп екенін анықтап үлгерген еді. Қосымша авторларының бірі белсенді Әсия Төлесованың айтуынша, қосымша ауадағы көлемі 2,5–10 микрограмм болатын зиянды ұсақ заттардың мөлшерін көрсеткен. С началом отопительного сезона было видно, что ПДК среднесуточная, она превышает концентрация в несколько раз. Алматы қаласы әкімшілігі ауаның ластану деңгейі жоғары екенін мойындайды, алайда тұрғындарды шошытып, дабыл қағатындай жағдайда емес дейді. Қазгидромет дерегіне сүйенген табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану басқарма бастығының орынбасары Мұрат Батырбаев Азаттық тілшісіне ауа сапасының бұрынғыға қарағанда жақсарғанын айтады. Индекс загрязнения атмосферного воздуха деген бар. 5 индикатормен есептелінеді де, соның көрсеткіші мысалы на 2014 жылы 10 болды. На 9 айда 9-да 2 болды. Анау 2009 жылдары 19-16-ға дейін кетіп қалған. Ластану деңгейі әлі де жоғары болып отыр, бірақ ана бұрынғысынан нашарлап кетпеген. Себебі істеліп жатқан кешенді жұмыстар. Ресми дерек бойынша Алматы ауасының ластануына бірінші кезекте көліктер себепші болса, екінші орында жылу электр станциялары және жекеменшік сектор ықпал етіп отыр. Азаттық ТВ, Мақпал Мұқанқызы, Алматы.